Жерлестерімізді Қазақстан Республикасы Конституциясы мерейтойымен алматылық өнер ұжымы құттықтады. Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің ансамблі гастрольдік сапармен өңірімізге екі күнге келді. Кеше кәсіби музыканттар, бишілер мен әншілер орталық алаңда әскери патриоттық және авторлық туындыларын көпшілікке ұсынды. Әріптесім Берік Қасен толықтырсын. Өңірімізге келген шекара қызмет ансамблінің құрамында кәсіби әншілер мен майталман музыканттар, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткерлері бар. Олардың шығармашылығы атамекенге арналып, отанды сүюге шақырады. Алматыдан келген ансамбльдің гастрольдік сапары екі аптаға жалғаспақ. Қазақстан Республикасының Конституциясы мерейтойы қарсаңда әртістер еліміздің түкпір-түкпірін аралап жүр. Өнерпаздар шекара заставалары мен өткізу бекеттеріне жақын орналасқан елді мекендерде концерт береді. Екіншіден, әрине, бұл Қазақстан Республикасының жақсы болған және осы еліміздің тек қана патриоттық сана-сезімін білдіру үшін осы ансамбль біздің келіп тұр Алматыдан арнайы осы Петропавл қаласына келді. Бұл сапардың негізгі мақсаты шет жақта жүрген жаңағы шекарадағы солдаттардың көңілін көтеріп, жаңағы рухын көтеріп, рухани байыту ғой негізгі мақсат. Енді барынша сол нәрсені жасап жүрміз деп өзімше ойлаймын. Өнер ұжымының концертін тамашалауға шекарашылар жанұя мүшелерімен келген. Мысалы, Серік Қарасаев концертке Темірлан Еркебұлан есімді екі ұлын ертіп әкелді. Әскери қызметкер болашақта ұрпағының ұлтжанды болып өскенін қалайды. Бәрілеріңізді мерекелеріңізбен құттықтаймын. Зор денсаулық, еліміз тыныш болсын, шекарамыз берік болсын. Сахнада 30-ға жуық өнерпаз өнер көрсетті. Көбі Құрманғазы, Ахмет Жұбанов, Темірбек Жүргеновтің есімдері белгілі беделді оқу орындарын бітірген. Араларында эстрада жұлдыздары мен халықаралық конкурстардың жүлдегерлері бар. Көпшілігі туындыларының сөзі мен әнін елімізге белгілі ақындар мен сазгерлерге жаздыртады екен. Солтүстік өңіріне бірінші рет қадам басуым емес. Бұның алдында да келіп өзіміздің осы ансамблмен өзіміздің өнерімізді халыққа паш етіп кеткен болатынбыз. Солтүстіктің халқы да ұнайды, табиғаты да ұнайды өте. Тамаша өнерге көзқарастары өте жақсы. Петропавлдықтар ансамбльдің өнеріне жақсы бағасын берді. Эти люди, они просто, мы должны им большой поклон отдать, большую честь, потому что именно они охраняют покой наш, покой нашего государства, нашу границу. Шекара қызмет ансамблінің сапары тамыздың 30-ы аяқталады. Олардың қорытынды концерті Алты Алаштың астанасында өтпек. Берік Қасен, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.